Бүгін Алматыдағы екі медицина мекемесі ұшақ апатынан қаза болған әріптестерімен қоштасты. Медицина саласының профессорлары Жәнібек Артықпаев пен Талғат Патсаев Шымкент ауруханасында жансақтау бөлімінде жатқан 33 жастағы жүкті әйелге көмек көрсету үшін аттанған еді. Апаттан көз жұмғандардың отбасына көмек ретінде арнайы есеп шот ашылды. Кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институты профессор Жәнібек Артықпаевтың соңғы еңбек еткен орны. Қарағандының тумасы, алғаш еңбек жолын Сызғанов атындағы хирургия орталығында бастап, соңғы 5 жылда жас мамандарды оқытуға ден қойған екен. Кеше ғана осы кабинетте отырған адамды бүгін жоқ деуге қимайсың, дейді әріптестері. Талай жанды ажалдан арашылап қалған оған, тағдырдың сын сағаты соққан кезде ешкім де қол ұшын соза алмады. Ол кісі мыңдаған адам денсаулығына қолын тигізді, жақсарып жатыр. Ол реаниматолог, білесіздер, анестезиолог өлімменен тірілердің арасында тұратын, шекарада тұратын адамдар, көп адамдар сол мамандардың біліктілігінің арқасында осы өмірде қалады. Өте білімді, өте адамгершілік жағынан өте жоғары, сондай әріптесіміз еді, соны жоғалтып алдық кеше. Акушерлік және гинекология ғылыми орталығының профессоры, медицина ғылымдарының докторы Талғат Патсаев жедел шақыртумен аймақтарға жиі барады екен. Осы жолда емделушінің жағдайын біле сала ойланбастан жолға шыққан. Алайда бұл небәрі 45 жастағы дәрігердің соңғы сапары болды. Ол тек оңтүстік Қазақстан облысы ғана емес, Маңғыстау, Қызылорда, Алматы облыстарына жауапты білікті дәрігер еді. Оның жасаған кәсіби көмегі, кеңесі шын мәнде нәтижелі болатын. Талғат Патсаев пен азаматты қоштасу бүгін акушерлік және гинекология институтында өтті. Жәнібек Артықпаев пен қоштасу жұма күні өзі қызмет еткен мекемеде өтеді. Қаза болғандардың отбасына көмек ретінде арнайы есепшот ашылды. Алғашқылардың бірі болып әріптестері бір күндік жалақыларын аударды. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, Эдуард Кон, хабар 24, Алматы.